Сәлем достар, бүгін сіздермен өте ерекше, осындай керемет тарт брауниді жасайтын боламыз. Рецепті өте оңай, жұмсақ болып шығады. Алдымен жұмыртқамызға сахарды қосып, жақсылап араластырып алып, үстіне 5-6 қасық салқын су құямыз. Тағы да жақсылап араластырамыз. Кішкене майымызды саламыз. Кішкене езіп аламыз. Оның үстіне ұнымызды, разрыхителімізді қосып, електен өткізіп аламыз. Жұмсақ, қолға жабыспайтындай етіп қамыр илейміз. Қамыр өте жұмсақ болады. Қамырымызды формамыздың пішініне орналастырамыз. Видеода көрсетілгендей жұқалау етіп орналастырып аласыздар. Бізге қажетті жұмыртқаларымызды салып, жақсылап араластырып, үстіне шекерімізді қосып, тағы да жақсылап араластырамыз. Микротолқынды пеште шоколад пен майымызды ерітіп аламыз. Қыздар, және каналға тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Шоколадымыз еріді. Енді оны жұмыртқамен шекер қосылған массаға қосамыз. Жақсылап араластырып аламыз. Кішкене қаймақ саламыз 2 қасықтай. Қаймақтың проценті маңызды емес. Және біз ұн, какао, разрыхителімізді қосып, електен өткізіп, жақсылап араластырамыз. Бізде сұйық масса шығу қажет, қатты қою болудың қажеті жоқ. Оған жаңғақтарымызды қосып араластырамыз. Жаңғақтың мөлшері ірі болудың қажеті жоқ. Және орналастырған формадағы тестаның бетіне құйып, 180 градус, 170 градуста 30 минутта пісіп шығады. Мінекей керемет болып пісіп шықты. Бетіне еріген шоколадымызды жағып шығамыз. Өте нәзік, ерекше болып шығады. Әсемдік ретіне бетіне жаңғақ сепсеңіздер болады. Біздің тарт брауни пирогымыз дайын. Өте жұмсақ, сонда керемет, жасап көріңіздер. Және каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Хадиша.